Шымкентте жүкілік бойынша әлеумет көмекке қол жеткізе алмай жүрген әйелдер шу шығарды. Сөздерінше араларында тіпті балалары 3-4 ай болса да әлгінгі дейін міндетті берілетін көмектен соқыр тиында алмағандар бар. Бірақ барлығының жеке кәсіпкер ретінде бірнеше жерде жұмыс істеп, миллиондарды алуға дәлелі жеткілікті екен. Алайда мемлекеттен берілетін ақшадан ада қалып жауапты мекеменің есігін күнде күзетуге мәжбүр болып жүр. Таңмен таласып бала шағасын ерте келген келіншектердің алды 4-5 айлап туғанға дейінгі және туғаннан кейінгі көмектерін ала алмай жүргендер. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының Шымкент қаласындағы филиалына жиналғандардың талабы біреу ғана. Ол мемлекеттен берілетін әлеуметтік көмекті бөліп беру. Солардың бірі Ақмарал Балабекова, 4-ші баласын дүниеге әкелген келіншек туғанға дейінгі көмекті алып, енді келесі мемлекет беретін қолдаудан қағылып отырмын дейді. Мені босанғаныма 3 ай болды, дарадовойды алып қойдым, бірақ после родовойды әлі аламай жатырмын. Мен туып болғаннан кейін маған тағы да доп құжат алып келіңіз дейді, бірақ доп құжатты мен не алып барайын десем, карт-счет дейді. Ал карт-счет не, қандай карт-счет десем, айтады, сіз айлықты дейді, қолма-қол алмау керексіз, сіз банкский счетқа алу керексіз айлықты дейді. Ал мен банкский счетқа қалай аламын, мен қолма-қол, осы аққайдың қолма-қол алып қойған айлықты. Шымкентте дәл осындай тығырыққа тірелген 100-ден астам әйел бар екен. Көбісі айлықты қолма-қол алып, енді дәлелдей алмай жүрген көрінеді. Оның үстімен қонса, зейнетақы қорынан бастап, міндетті әлеуметтік сақтандыруға дейін барлығын төлеп келеді екен. 4 миллиондай түсу керек болған. 4 миллион түсу керек болған. Еще баланың пособиясы бар. Мен баланың пособиясын ала алмай отырмын. Еще баланың пособиясы бар, 150 үстінде түсу керек қой. Мен пенсионный фондымдағы аударымдарымды, социальный аударымдарымды, мисрахука, мысалы, қазір таңда мисрахук төлемесе, больницада қарамайды. Әбден ашуға болыққан әйелдер жағдайды тәптіштеп түсіндіріп берсін деп жауапты мекеменің басшысының кабинетіне лап қойды. Ал директор бұл кісілер ортадағы делдалдарға алданып, енді келіп миллиондаған сомманы шығарып алғысы келетінін жеткізді. Сондықтан құзырлы органдарға өтініш білдіріп, қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр екен. Сондай-ақ жүктілік кезінде ай сайын төлем жасамағандықтан соңында осындай опық жеп қалады да тілге тиек етті. Яғни әлеуметтік желіде декретке миллионмен деген жылтыраған жарнамаға құрбан болмауға шақырды. Біз қазір мынау осы тексеру шеңберінде қазір біз ақпаратты, потому что біз ақпаратты міндетті түрде құқықтық органдарға береміз. Құқықтық органдарының заключениесі шығады. Егер бұл факт дәлелденбесе, біз төлеп береміз. Бүгінгі таңда 42 айының басынан бастап бүгінгі күнге дейін біздің мекеме бойынша, филиал бойынша 466 отказной шешім шықты. Бұл шешімнің негізі жәлдегі бізге түскен заявительдердің орташа айлығын дәлелденбегендігі. Филиал директорының айтуынша, шу шығарған әйелдер табысын шынайы көрсетіп, тура ақпаратты беруі тиіс дейді. Егер жалған ақпарат бергендерге күдік туындайтын болса, құзырлы органдарға беріп, арнайы тексертеді екен. Сондықтан құйтырқы әрекетпен айналып өту деген болмайды деп ескертті. Ғалымжан Кенжебек, Батыр Оразбек, Еуразия бірінші арнасы, Шымкенттен.